Так, не отыр мына жақта? Не істеп жүр мынау, жителдермен жиналып? Не грядканың қасын қазып тастаған ба, қуаман ау? Ей, Дейлин, қалайсың? Ей, не істеп жатсыңдар? Ой, мына жерде, короче, біз дайындалып жатырмыз. Не затқа? Еба, не істеп тастағансың мына жақта? Әртүрлі мобтар келеді дейді, прикинь, ауылға. Кім келді, Тұрар? Жиналып. Ох! Кім? Ринат кімдер келеді дейді? Зомбактар ма, не болды, не істеп жатсыңдар мына жақта? Ей, бункер ғой. Зомбилар келеді. Зомбилар келеді деп жатыр ғой. Соған зат қылып жатыр, бункер жасап жатыр. Мына жақта әлі дайын емес. Грядканың астына жасайсыңдар ма? Грядканың басқа қайға жасайсың? Ең нормальный жер осы. Еба, мынау шетелдер не істеп тұр? Ой, олар да тоже жиналған. Осы жерде паника ұстап. Жителдерде кіре. Че там, жителдер, не болды? Так, қаяқтан естідіңдер бұл зомби келеді деген? Ринат айтты маған. Ринат, сен қайдан? Маған жителдер айтты. Жителдер, кім айтып жүр сендерге зомби келеді деп ауылға? Сен жаңалықтарды көрмедің ба? Барлық жаңалықтарда зомби келеді деген заттар болып жатыр ғой. Атака шабуыл жасайды. Гигант, мутант, кішкентай зомби бәрі келеді, так что қорғану керек қой бізге де. Ойбау. Зомби шабуыл жасамағалы қай заман десең. Еба, бұрын зомбилармен күнде қабылатын едік. Мә, балалар бар ма, жителдер ме? Жасап жоқ. Мына күтіп. Так, көмектесейін ба, жігіттер? Көмек керек сол. Блок жетпей жатыр еще. Конечно. Так, жарайды, қазір мен видео бастап жіберейін. Короче, хей, бәріңе сәлем достар. Сіздермен бірге мен Дейлин достар. Және де бүгін менің қасымда Ринат пен Тұрар достар. Йоу, достар, қалайсыңдар? Сәлем достар, сіздермен бірге мен Ринат. Жотым, қалайсыңдар достар? Достар, короче, зомби апокалипсис болмағалы қай достар, бұрын күнде жасайтын, короче, достар, ауылға қайтадан. Бізде уақыт жоқ, Ешат. Давайте, достар, бүгін біз деген бункер салатынбыз. Онда мен деген сендерге ең керемет бункер салып берейін ба? Ойбай, мына кирпичпен салып жатсыңдар ма? Суды алып тастай, так, кирпичпен салып жатсаңдар, ё-моё. Мына жерге деген освещение керек еді. Кирпичпен емес, железомен салған дұрыс. А, железомен ба? По-любому ана мутант гиганттар сындырып тастайды. Железный блокпен салайық, давай. Короче, достар, мында біз деген қазір зомби апокалипсиске қарсы тұратын ең зың бункер салайын деп тұрып қой. Так, кәнки былай. Иә, конечно, ты чё, Дейлин? Так, мына жерге дұрыс болыпты, кіретін жерде үш блок қылғанда менде қазір зың идея бар бұл жерге. Еба, достар, комменттер жазып кетіңіздер. Мен өзім білмеймін, достар. Еба, соңғы рет қашан менде зомби апокалипсис видео болды бар ғой, зомбилар шабуыл жасап, кәдімгідей прям қабылып, достар. Өзім есімде де жоқ, достар. Әйтеуір ұзақ уақыт болды зомбилармен қырылмағалы, апокалипсис болып. Так, бүгін, достар, короче, ауылға зомбилар шабуыл жасайды. Шын ба, өтірік па білмеймін, достар. На всякий сонда да салып қояйық, жителдер мүмкін шын шығар, жаңалықтар да шығып жатыр дейді, достар. Так, жарайды, қазір деген мен онда мына жақта как раз, достар, бүгін бізде мә, мен байқамды, ё-моё, қайтадан төменге қойып тастауым керек еді. Так, достар, так, мына жаққа давайте бүйтіп бункердің есігін қояйық. Все, мынандай зың есік. Так. Четко ғой, четко, Дейлин. Все, достар, осындай есік. Идеально келген ғой, қарасай. Идеально келген ғой. Или басқа есік қояйын ба қазір, күш, көрейін мына жерде. Қандай есіктер бар екен бізде тағы ше, мынау яр сындырып кетеді, достар. Так, жарайды, дверь деп көрейін. Так, немесе мынандай бар ше бізде. Мүмкін осыны қойып көрсем бе екен. Так, мынаны алып тастайын. Мынандай ше. Осы жақсы сияқты андан қарағанда. Осы, иә. Осы, анда осы тұра берсін, достар. Так, осы есік тұра берсін. Так, мында все. Я айтпақшы, тек мына ішін істей бермей, сыртында қорғап жатып, давай мына пол енді болады, полды енді. Так, пол болады. Давайте ішін істеге жителдер зат қылатын болса, нәшітке бәріне кровать қойып, тамақтар тасып ішке деген. Давай, давай, давай. Есік ашық тұрсыншы, жабай. Ютуб хаус не болады? Ютуб хаустың быты шығарып жүрмін. Ой, олар адам қаяқта барып, сол жаққа барады ғой. Ютуб хауста тым жоқ қой. Не істейді ол жақта? Мә, мен бэхамды бар ғой. Пока бір басқа жаққа тығып тастайыншы, ё-моё. Иә. Әдемі салған. Ой, балдар дегенде өзім қатырамын ғой мен. Так. Абайла. Бір ударым беріп ұйықтатып жіберсін деп та. Так, тыныштандырудың амалдарын білемін ғой мен олар. Так, давай, давай, значит, тез салып тастайық. В общем, сендер туалеттің ішін істей берің, мына жерге ше. Давай, Ринат, сен өзіме пока что компьютеріме бір камерамен қарап отыратын бөлме. Компьютер туалет өзім істеймін. Так, камера бөлмесі дейін, ауылда зомбилардың қай жерде жүріп, сол жақты полный қарап отыратын да, бақылап дегендей. Так, давайте, достар, так что мына жерге бүйтейік. Так, сет 0, ең керемет бункер болайын тұр. Түн болып келе жатыр, жігіттер. Түн болып кетті. Түн болып келе жатыр. Прикинь. Мә, достар, уже күн батып жатыр, аңғарың. Әне, ана жақта күн батып жатыр, біз дайындалайық. Давай, деген әдемі мына жер. Так, в общем, мына жерде бізде, достар, камерамен қарап отыратын жер. Так, мен қазір камераларды орнатып берейін, достар, енді ше. Қазір бізде далада түн. Ой, мынау менің компьютерім ба, Ершат? Пока зомбактар көрініп тұрған жоқ. Менде ноутбук бар. Так, опа. Так, мына жаққа бір камера, достар, үйтіп қалшы жаққа бір камера қояйын, чтоб по полной бақылап отыратындай, достар. Опа. Ағаштарға біреуін. Пока зомбактар жоқ. Жап шесін. Зомбактар жоқ. Осы қуантып тұр ше мен, пока келмегенде. Мұнда біреуін қою керек, достар. Так, мына жаққа ма, все, міне осында біреуін қоямыз. Потом, так, на қапталына. Планшетің бар ма, Ершат? Бар, бар. Все, кәні қосып көрейін ал камераларым, достар. Мінекей бізде осындай мына жақтан вид, және де мына жақтан вид, достар. В общем, по полной, достар, қарап отырамыз. Все, нормально. Кеттім мен деген, все, на. Оға, достар, мынаны былай тастап кетсек, кеттім. Болды ма? Планшет салып қояйын мен ішке ше. Там мен бөлменің қасына өзімізге бір жеке бөлме жасағым келіп отыр. Планшетті алып шығмаңшы. Болды. Так, все, салып қоямыз, достар. Все, короче. Так. Бізге жататын бөлмесі істемейсің дей ма негізі мына жерде? Жасайын деп жатырмын ғой. Кроваттың бәрін жетілдіріп алып алғанбыз. Так, негізі туалеттің есігін жабу керек негізі ше. Әйтпесе ана жерден деген біртүрлі иістер шығады. Негізі осылай жауып қою керек туалетті. Қай жерден жасаймыз? Делин комнатаны примерно. Үшеумізге сразу қатарына үш кровать қоя салыңызшы жағындай қылып. Сөйтіп істей салайық. Так, давай салың тез-тез. Давай мен саған көмектесейін мына жерде. Аны зомбактар да келіп қалуы мүмкін қазір уже. Қарап келейін соларды ше. Так, мен камерамды мана қазғандарым ба, немене әлі. Ё-моё, не болып кетті мына жерде? Камераны қара. Так, қазір қарап алайын. Так, все, жігіттер дайынсыңдар ма? Так, достар, мен де жалпы дайынмын. Все, Тұрар, кет. Тұрар. Әзір. Жүр, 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 ойбай. Пулеметтің патроны қандай еді? Shift бастың ба? Иә, болды, болды, болды. Кеттік, жігіт. Давай. Аяқта бізде. Жап, жап, жап. Жап, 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 жап. Тупой. Ё-ма, қосма. Аяқтан. Давай, давай. Айтқан жоқпын, потайын жоқ. Сразу атып шығамыз. Люкті жауып кеттім сразу. 2. Ойбай, айналып ұшып жіберді ғой. Гигант, гигант. Так, ё-моё, достар, зомбилар. Түнде атып көрмеппін, достар, мен ондай көп. Так, мә саған. Так, так, так. Яблокаларың бар ма, жігіттер? Давай, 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 өлтір, өлтір. Яблоко бар. Еба, мынау жаман ұрып жатыр. Ей, ойбай, ей, ей, аспанға лақтырып жатыр ғой мен. Так, мә, так, ойбай. Ана жақты жабу керек бізге, жиги. Бірінші мына, жатқанның қасындағы зомбактарды тазалап алайық, азайтып. Мә сендерге. Звуковой, мә сендерге. Құлақтарын жабып. Кет десем маған жолама, еба, алысып гиганттар жүр мына жақта, мутанттар да. Кет давай, Өлмейді ғой. Так, ат, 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 давай мына звуковой деген полный іштеріне өтеді екен. Осымен, достар, қырылу арқылы, по идее, оңай болады. Мә. Еба, каша машина іште кішкентайлар келді. Вот так, оғымыт қалды. Жительдер өлмей тұрған екен ғой. Достар, зомбактар түнде шабуылдап бастады, бұрын естеріңде ма? Көбінесе күндіз шабуыл жасайтын. Мә. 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 Так, абайла. Ё-моё, перезарядка менде. Мә. Басын шашамыз. Давай, давай, давай. Мә. Мә. Ат, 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 ат. Так, болды, өлді. Так, мына жерде бластермен, достар, звуковоймен бүйтіп іштеріне атайын. Ой, анау түйіп жатыр ғой мына гиганттар. Қаш. Жігіттер, мен жауып бастаймын. Өлтір мына грядканың қасындағы, мен жауып бастаймын. Ішке қарай кетіп бара жатыр, өлтір. Так, мен жауам ал. Так, мені қорғаң, қорғаң, қорғаң. Ұрып жатыр мен. Қаяқтасыңдар? Так, грядка жақтамыз. Так, өлтір маған. Төменге түсіп кетпесін, төменге түсіп кетпесін. Жарсам қалай болады? Төменге түскендерді өлтірің, төменге түскендерді жарма, жарма, жарма. Автомат алып алайын. Потайный выходтан шығың, төменге түсіп. Мыналардың бәрі, ой, маған мына жақтан келіп жатыр. Так, мына жерге былай алып кетейін. Еба, достар, қамтап кеттің, Мә, мә, мә. Так, ата, так, жатты, все. Ей! Ей! Потайныйдан шығың, потайныйдан. Так. Окей, окей. Так, достар, мына жерді тез жауып тастау керек бізге. Так, мыналар деген кіріп кетіп, сындырып кетпесін бұрын, достар. Мына жерді білмей қалу керек бізге. Ана жерде бізде бункер бар екен. Так, үстілерін өйстіп жауып тастаймыз, все. Так, давай, атсамыз, атсамыз, атсамыз. Давай, Мә давай, сендерге, давай, мә. давай.